Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты Костенко шахтасында алапат өрт болды. Кенеттен жер астында шарпыған жалынан әбүйір болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қарағандының бүтін бір ықшам ауданы саналатын Пришахтинскте мешіт жоқ. Кесірінен мұсылман халық қайтыс болған жақындарының жаназасын 10 шақырым жердегі мешітке барып шығарады. Премьер-лиганың биылғы маусымы да кеншілер құрамасы үшін сәтсіз басталды. Қарағандылық Шахтер клубы Шымкенттік Ордабасымен кездесіп, ұпайсыз қалды. Қарағандыда ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты Костенко шахтасында алапат өрт болды. Кенеттен жер астында шарпыған жалыннан әбүйір болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Сенбі күні басталған қызыл жалынмен құтқарушылар бір күн бойы арпалысқан. Оның өзінде өрттің ошағы әлі толықтай ауыздықталмапты. Қазір жер астында құтқарушы бригададан басқа тірі жан жоқ. Өйткені кеншілер өрт шыққанда бірден жоғарыға көтеріліпті. Төтенше жағдайдың салдары жойылмайынша адамдар жұмыстарына кіріспейтін болады. Оған дейін Костенко атындағы кеніштің еңбеккерлері өзге шахталарға жіберілуі мүмкін. Ал өрттің себебін арнайы комиссия мүшелері анықтауды бастады. Дегенмен алдын ала жасалған тексеріске сай қызыл жалын шыққан жер қауіпсіз жағдайда екені белгілі болды. Қарағандының бүтін бір ықшам ауданы саналатын Пришахтинскте мешіт жоқ. Кесірінен мұсылман халық қайтыс болған жақындарының жаназасын 10 шақырым жердегі мешітке барып шығарады. Ал билік өкілдері болса, ғибадат орнын салуға асықпайтындарын айтады. Есесіне жоспарда спорт нысандарының құрылысы бар дейді. Қарағандының іргесіндегі Пришахтинск ықшам ауданында мешіт атымен жоқ. 2011 жылы апаттық жағдайдағы ғибадат орны жабылғаннан кейін мұндағы халық құлшылық жасау үшін 10 шақырым жерге сабылуға мәжбүр. Тұрғындар әсіресе адамдар қайтыс болғанда қатты қиналамыз дейді. Қатты қиналамыз. Теміртауға барып атады, Майқұдыққа барып атады елдер. Жаназасын шығарғанда да, жаңағы жұма намазында да солай жан жаққа сапырылып жүреді халық. Бұл енді қиындық. Ал 500 мың халқы бар Қарағанды қаласының өзінде небәрі 6 мешіт бар екен. Бірақ бұл да тұрғындар үшін аздығы етеді, өйткені жұма намазына жиналған жамағат ішке сыймай сыртта сап құрап құлшылық етуге тура келеді. Мешіт, өйткені қазіргі мешіт жамағаты көбейіп келе жатыр. Даже сыймай жатады мешітке, сондықтан мен ойлаймын тағы бір мешіт керек. Айттар болып жатқан уақытта құрбан айтты, әлгі қадірлі түнде елдер сыймай мешітке далада отырады. Ал облыстық дін істер басқармасы өкілдерінің жауабы қысқа. Шенеуніктер Қарағандыдағы мешіттердің көзін жою керек дейді. Өйткені өңірдегі 137 ғибадат орнының жартысынан көбі қаңырап бос тұр екен. Менің ойымша мешіттің жартысын жоғалту керек. Ол керек жоқ мешіт. Қалай болғанда да жаңа мешіт тұрғызу жергілікті билік өкілдерінің жоспарында жоқ. Себебі мұндай нысандар демеушілердің көмегімен салынуы тиіс. Ал мешітке жармай отырған Пришахтинск ықшамауданында құрылысқа арнайы жерде бөлінген. Бірақ жұмыстардың қашан басталатыны жұмбақ күйінде қалып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сегізінші наурыз халықаралық әйелдер күніне орай кеншілердің мәдениет сарайында мерекелік концерт өтті. Бұл күні барша қарағандылық арулардың құрметіне облысымыздағы шығармашылық ұжымдар мен елордалық қонақтар Астана опера және балет театрының майталмандары өнер көрсетті. Елордалық қонақ Астана опера, опера және балет театрының жетекші солисті Талғат Мұсабаев елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де үлкен танымалдыққа ие. Қазіргі таңда әншінің репертуарында әйгілі опералық, симфониялық жанрдағы көптеген шығармалар бар. Сондай-ақ өнерпаз республиканың көптеген шығармашылық ұжымдарымен түрлі музыкалық бағыттарда жұмыс істейді. Оның әдемі даусы қазақтың ұлттық әндерін және шетелдік классикалық туындыларды нақышына келтіріп орындауға шыныққан. Арқа жеріне қонақ болып келген опера әншісі қала тұрғындарына өзінің өнерін ғана ұсынып қоймай, нәзік жандыларға арналған сүйіспеншілікке толы ізгі тілегін де білдірді.
всей души хотел поздравить. Құрметті әйелдер қауымы, сіздерді 8-ші наурыз әйелдердің халықаралық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ең бірінші дендеріңізге саулық тілеймін. Отбасыларыңыз аман болсын, әрқашан жадырап жайнап жүре беріңіздер. Бақытты болыңыздар. Астаналық қонақтармен бірге Кеншілер мәдениет сарайының сахнасында жергілікті шығармашылық ұжымдарда өнер көрсетті. Олар келген қонақтарға мерекелік көңіл күй сыйлай білді. Бұл кештегі ең ерекше құттықтау жас жеткіншектердің дайындаған қойылымы болды. Құтты болсын мейрамның! Ән айталап, шырқау! Поздравляем, поздравляем! Наших женщин, дорогих! Ведь сегодня всемізді самый лучший день! Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемнің алғашқы шуақты күнімен қатар келетін нәзік жандылардың мерекесіне орай Жанамайқұдық мәдениет сарайында да концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Жергілікті халыққа мерекелік көңіл күй сыйлау мақсатында өткізілген іс-шараға аталмыш мәдениет ордасының барлық шығармашылық ұжымдары атсалысқан. Ізгі тілектер мен ақ ниеттер, мерекелік концерттегі құттықтау сөздердің барлығы кешке жиналған бұрымдыларға арналды. Майқұдықтағы мәдениет ошағына жиналған жергілікті тұрғындардың қарасы қалың болды. 2 сағатқа созылған бағдарламаны сарай өнерпаздары жоғарғы деңгейде өткізе білді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл күнге олар бір ай көлемінде тынымсыз дайындалған. Енді бүгінгі іс-шарамыз мерекелік іс-шара бүкіл әйелдер қауымына арналады. Ардақты аналарымызға арналады, қарындастарымызға, әпкелерімізге арналады. Бұл концертіміз біздің мәдениет үйіндегі шығармашылық ұжымдарымыздың арқасында әншілердің, бишілердің күшімен орындалмақшы. Концерттік бағдарламаға мекеменің барлық шығармашылық ұжымдары жұмылдырылған. Олардың ішінде түрлі би ансамбльдермен қатар әншілер де бар. Бұл кеште ән шырқалып, би биленіп, аналарға арналған түрлі қойылымдар да қойылды. Скажи мне, как зовут моего ангела? Его имя не имеет значения. Ты будешь просто называть его мама. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайының сахнасында өнер көрсеткен жас өнерпаздар қала тұрғындарын ерекше сезімге бөлеп, қуаныш сыйлай білді. Бұл күні арқа жерінде нәзік жандыларға арналған көптеген іс-шаралар өткізілді. Жалпы халықаралық әйелдер мерекесін шаһарымыздың тұрғындары жоғарғы дәрежеде атап өтті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Елбасының парламенттің кеңейтілген отырысында қабылдаған 5 бастамасы тұтастай кешенді бағдарлама. Оның ішінде жастардың кәсіби деңгейде білімін көтеру, қол жетімді жатақханамен қамту және ипотеканың пайызын азайту қарағандылықтар үшін де өзекті. Қаламыздағы медицина университетінде ұстаздары бұл мәселелер шешілсе аймағымыздың дамитынына сенімді. Президент 3-ші бастамасында білімнің сапасын арттыру, оқу орындарында гранттар мен жатақханаларды көбейтуді атап өткен. Енді жыл сайын бөлінетін 54 мың грантқа қосымша тағы да 20 мың студент мемлекет қаржысына оқытылмақ. Қарағанды мемлекеттік медицина университеті республика бойынша алдыңғы қатарлы оқу орындарының бірі. Мұнда кәсіби дәрігерлерді дайындайды. Егер университетте гранттар көбейсе, білікті мамандарды оқытып шығаруда үлкен көмек болар еді, дейді ұстаздар қауымы. Если мы дополнительно получим. Егерде білім саласына 20 мың грант бөлінсе, онда ғылым мен білімнің де медицинаның өркендеуіне де көп көмек болары сөзсіз. Әлемдегі еліміздегі заманауи жобаларды жүзеге асыруға, тың бағдарламаларды оқытуға да зор мүмкіндік туады. Қазіргі таңда студенттер жатақханамен қамту өте өзекті мәселе. Қазақстанда 2022 жылға дейін 75 мың орындық жатақхана салу жоспарлануда. Медициналық университетте де студенттер мен жаңа курстар көбейген сайын білімгерлерге жатын орын қажеттілігі туындайды. Оған қоса ұзақ мерзімге 7% ипотека алудың жеңілдігі білікті жас мамандарды жинап, олардың өсіп қалыптасуына да септігін тигізбек.
Жаңабек Нар, Жасулан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда хайуанаттар бағы болса, халықаралық әйелдер мерекесіне орай сурет байқауын өткізді. Шараға әйел бейнесін қылқалам арқылы ашуға тырысқан облысымыздағы барлық мектеп оқушылары қатысты. Жас суретшілердің бірі түрлі бояумен аналарының бейнесін қағаз бетіне түсірсе, енді бірі сұлулықтың символына айналған нәзік жандыларды гүлге теңеген туындыларын халық назарына ұсынды. Қалалық хайуанаттар бағындағы арнайы дайындалған тақта оқушылардың салған суреттеріне толды. Аталмыш мекеме директорының орынбасары Серік Ғабдулиннің айтуынша, байқауға қатысуға 100-ден астам үміткер ниет білдірген. 100 жұмыстың ішінен арнайы жасақталған комиссия мүшелері 20 үздік туындыны таңдап алған екен. Бүгінгі таңда 8 наурызға арналған халықаралық әйелдер күніне конкурс өткізіп жатырмыз. Бұл конкурсқа Қарағандының мектептері атсалысып, 100-ден артық суреттерін жіберді. Бұл конкурстың аты әлемдегі ең әдемі ана. Сол 100 шақты суреттің ішінде 20 шақтысы танымалы болып марапатталға тартылып отыр. Бүгін енді сол марапатталу шағын өткіземіз. Қатысушылардың әрқайсысы өз анасын қалай көретіндерін түрлі бояумен көрсеткен. Жас суретшілердің кейбірі аналарының ханшайым ретінде бейнелеген болса, тағы басқалары ананың ыстық құшағындағы сәбиді салған. Үміткерлер өз аналарының кескін келбетін жеткізе алды. Көздің түсі, шашы, тәтті күлкі және жұмсақ жүзді қағаз бетіне сәтті түсірген. Номер 21-ші мектептің оқушысы Аяулым Рахман осындай байқауларға әрдайым қатысып келеді. Ол осы жылы Астана қаласында өткен шығармашылық байқауда бірінші орынды иеленген. Ал бұл байқауға 7-ші сынып оқушысы өзінің екі суретін ұсынған. Қос жұмысы да комиссия мүшелерін ұнап үздік деп танылды. Мен бұл сайысқа екі сурет салдым. Бұл бірінші суретім, ол анамның суреті. Бұл техникада мен гуашь, қарындаш қолдандым. А екінші суретінде бұл бір мультфильмдегі кейіпкерлер. Мысалы, бірінші суретке анамның суретін салу үшін мен шамалы 2 сағаттай жұмсадым. А екінші суретке 1 сағаттай. Қатысушылар салған суреттеріне көп уақыттарын жұмсаған. Мысалы, нөмір 3-ші гимназияның тәрбиеленушісі Дилназ өз туындысын жасап шығаруға 2 күн кеткендігін айтады. Бірақ жас суретшінің төккен тері мен атқарған жұмысы бекерге кетпеді. Себебі Дилназдың да жұмысы үздіктер қатарынан көрінді. Мен осы суретті гуашьпен салдым. Мен анам королева болдым, мен принцесса, ағам принц. Оған сурет салу өте ұнайды. Хайуанаттар бағының қызметкерлері үздік деп танылған туындының авторларын сертификаттармен марапаттады. Оқушыларға сыйлық ретінде түрлі түсті қарындаш, бояулар және жас суретшіге қажетті басқа да көптеген пайдалы құрал-жабдықтар табыс етілді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қарағанды өнерпаздары арасында қаламызда алғаш рет шағын футболдан облыстық турнир өткізілді. Онда футболдың барлық ережелері сақталып, сала мамандары төрелік жасады. Бұл жарысқа аймағымыздағы 70-тен астам өнерпаз қатысты. Турнирде 10 команда 2 топқа бөлініп сайысты. Жарыстың шарты бойынша спортшылар 15 минуттан ойнады. Қайрат Біләлев, Қарағанды жоғары техникалық колледжінің студенті. Бұл додада жайдармашылардың атынан қатысуда. Қайрат бұрында түрлі жарыстарға қатысып, бағын сынаған. Енді өнерпаздар арасында өткізілгендіктен намысқа тырысамыз дейді. Өзіміз жайдарманың атынан шығатынбыз областной ойындарға. Тек қана өнерпаздардың арасында бірінші рет. Аталмыш шара жергілікті спорт мектебімен бірлесе ұйымдастырылды. Мұнда 3 орынға жүлде тағайындалды. Сондай ақ үздік қақпашы, үздік шабуылшы, үздік қорғаушы номинациялары бойынша да марапат қарастырылған. Жарыста өнерлі жастардың басын қосу, салауатты өмір салтын қалыптастыру және спортпен айналысуға ынталандыру мақсаты көзделген. Бұл жобаның мақсаты қаланың өнерпаздарын басын қосып, бір-бірімен араластыру, достығымызды нығайту ең басты мақсат. Енді бүгін қандай бүгінгі ойын қайын
әртүрлі өнерпаздарға қатысты бізде жасы шектелмеген. Жеңімпаздарға мадақтама, медаль, кубок және ақшалай жүлде табысталды. Енді жазда аймағымыздағы өнерпаздар арасында үлкен футболдан жарыс өткізу жоспарлануда. Сонымен қатар аталмыш турнирді жылдағы дәстүрге айналдыру көзделіп отыр. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Премьер-лиганың жаңа маусымының бірінші турында қарағандылық Шахтер сырт алаңда Шымкенттік Ордабасы футбол клубынан жеңілді. Тартысқа толы ойынның қорытындысы 2-1 есебімен алаң қожайындарының пайдасына аяқталды. Оңтүстік Қазақстанның футболшылары бірінші таймда басымдық танытты. 22-ші минутта Шымкенттік Тимур Досмағамбетов оң жақта ғайып алаңнан Еркебұлан Тұңғышбаевқа пас шығарып берді. Ал Еркебұлан әуелеп келген ала допты жерлестеріміздің қақпасына баспен ұрып енгізді. Есеп 1-0. Алайда бірінші голдан кейін Шахтердің ойыншылары ширай түсті. Екінші тайм басталған бетте жерлестеріміз таразы басын теңестірді. Дамир Кояшевич айып соққысын мүлтіксіз орындап, есепті 1-1 жеткізді. Екі команда да алма кезек шабуылдап, ойын қыза түсті. Өкінішке қарай матчтың 65-ші минутында Ордабасының футболшысы Иван Нагаев Шахтердің қақпасына екінші голды салды. 1-2 есебі ойынның соңына дейін сақталып, Ордабасыға жеңіс сыйлады. Ойын барысы қиын болды. Кездесту басталғанда қарсыластар гол соққанша талай мүмкіндіктер болды. Футболшыларымызда қобалжығандық байқалды. Енді жауапкершілікті мойнымызға алып, жігіттермен сөйлесеміз. Қақпамызға гол өткізіп алған соң жігіттер ширақ ойнап, екінші таймда логикалық түрде жақсы соққы жасады. Алайда екінші кезеңде психологиялық тұрғыда өздерін басқара алмады және мүмкіндіктерді пайдалана алмадық. Енді қарағандылық Шахтер 17 наурыз күні Тобылға қарсы ойнайды. Келесі жолы матч Қостанайда жалғаспақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.